Сәлем достар, сіздермен бірге әдеттегідей доллар кезет арнасы. Бүгін мен сіздерге тұрақты табысы жоқтар бюджетін қалай жоспарлау керек, сол жайлы айтатын боламын. Қаржы жоспарын жасау аса маңызды. Біз әдетте айлығыңыздың кемінде 10%-ын қорға жинап, салып отырыңыз деген кеңес айтамыз. Бұл табысы тұрақты, ай сайын белгіленген мөлшерде жалақы алатындарға жақсы әдіс. Ал енді бір айда көп тауып, енді бір айда мүлдем табыссыз қалуы мүмкін адамдар бюджетін қалай жоспарлағаны жөн. Бүгінгі материалымызда осы туралы айтамыз. Алдымен тұрақты табысы жоқ адамдар типіне кімдерді жатқызатынымызға тоқталсақ. Мысалы, сіз еңбек шартын жасасып, белгілі бір мөлшердегі жалақыға келіссеңіздер, ол тұрақты табыс деп аталады. Яғни ай сайын түсіп тұрады, кемімейді. Сыйақы бонустар кезінде өспесе азаймайды. Мұндай кезде бәрін бақылауыңызда ұстау оңай. Әрине, әлде бір форс-мажор болып қалмаса, сізде жағдай тұрақты болады. Соның ішінде қаржы ағынында толқын жоқ болады. Бірақ бәрінде бірдей бұлай бола бермейді. Айталық, сіз кішігірім айлық қана аласыз да, ал негізгі табыс көзіне сатқаннан не келісімшарт жасасқаннан түсетін пайыздар болуы мүмкін. Бұл жағдайда сіз кей айда орасан табыс тауып, енді бір айларда табысыңыз өте аз болуы ғажап емес. Болмаса келісімшарт шартына байланысты. Ақыңызды жоба аяқталған соң бір беруі мүмкін. Ал жобаның мерзімі бір емес, бірнеше айға созылып кетсе, тіпті қиын. Екі арада аздаған аванс алғаныңызбен көлемді сома жұмыс біткен соң бір ақ аударылады. Осылайша 6-7 айлап жүресіз. Егер жылдық табыс есебінде алсақ, көлемді сома тапқан болсаңыз, бірақ кей айда тіпті табыс жоқ. Осындай толқын болуы ықтимал. Келесі бір жағдайды алып қарайық. Шағын жобалармен жұмыс істеуді мысалында көрсетсек, мәселен, копирайтер тапсырыстарды жинап алады да, соның әрқайсына жеке-жеке ақы алады. Мұндайда айдан айға ала алатын тапсырысын шамалағанмен нақты қанша болатынын білмейді. Демек, тұрақсыз табыс дегеніміз ақша бірде көп, бірде мүлдем жоқ кездер. Ойлап қарасақ, мұндай кезде қаражатты жоспарлау мүмкін еместей көрінеді. Десек те осы материалдың арқасында бұл ойыңыздың қате екенін көрсетеміз. Өйткені кез келген жағдайда шығатын жол бар. Бюджетті жоспарлаудың маңызы. Көбіне жеке бюджет жоспары жайлы айтқанда үнемдеу туралы деп ойлаймыз. Десе де одан да маңызды басқа функция бар. Айдан айға ілініп салынып жетпес үшін, ақшасыз қалмас үшін жоспарлау қажет. Ал енді бекітілген айлығы бар адамдарға жоспарсыз жүру оңайлау. Өйткені қорқыныш аз. Табысы тұрақты емес болса, бюджетке аса мұқият болуы керек. Түскен ақшаны дұрыстап бөліп, осылайша ақша аз не табыссыз қалған кездерде сол қордың есебінен өмір сүруге болатындай жағдай жасайды. Тұрақсыз табыс кезінде ірі көлемдегі келісімшарттармен жұмыс істеген дұрыс. Сонда көлемді бір табыс түскенде айлық секілді бөліп қоюға болады. Ал айдан айға тапсырыс іздеу қиынға соғады. Себебі клиент табылмаса, ақшасыз қалуыңыз мүмкін. Жоспарды қалай жасаймыз? Шығындарды есептеуден бастаймыз. Бұл қай жерде де ең бірінші қадам саналады. Өйткені барлығына жету үшін қаражатымыздың қайда кететінін біліп отыруымыз керек. Ал нақты цифр түріне білу үшін есеп жүргіземіз. Сізге мынандай 3 деңгейлі шығындарды есепке алған жөн. Аса қажет нәрселер. Мұның ішінде азық-түлік, коммуналдық төлем, жол ақысы секілді міндетті шығындар кіреді. Барынша жайлы өмір сүруге керек нәрселер. Бұған ойын-сауық, демалыс, қымбат заттарды жатқызамыз, яғни комфортпен өмір сүруге керек. Қамсыз өмірге керек нәрселер, өзіңізден ештеңе аямай өмір сүруге керек сома. Табысыңыздың мөлшерін бағамдап, болжам жасау. Айлық табыс тұрақты болмаған кезде болжау өте қиын. Дегенмен шамамен болсын есептей аласыз деп ойлаймыз. Өткен жылғы алдыңғы айлардағы табысқа қарай бағамдап көріңіз. Түсетін табыс сомасын 3 түрлі вариантта шамалауға болады. Егер еш тапсырыс түспей қалса, жағдай нашарласа, стандарт жүктеме кезінде орта табыс тапқанда, бәрі керемет жүріп, қатты жұмыс істеп кетсеңіз, есіңізде болсын, табысқа қатысты болжам жасаған кезде 1 жылға жасайсыз да, сол соманы 12-ге бөлесіз. Сонда бір айда қандай сомаға өмір сүретінізді білесіз. Бұл жай ғана ориентир.
Бюджет құру енді сізге кіріс пен шығындарды қосып, жағдайыңызды бағалау керек. Яғни осыған қарап, өзіңіздің өмір деңгейіңізді шамалай аласыз. Яғни ақшаны қысыңқырау керек пе, әлде емін-еркін жүруге мүмкіндік бар ма? Кейін бюджетке түзету енгізесіз. Мына қаржылық жоспарыңыз болжам ғана екенін айттық. Бірақ шамалауға әбден болады. Өйткені ол жерде маңызды экономикалық ориентирлер бар. Яғни жағдай өзгере қалса, оның сізге қалай әсер ететінін біліп отырасыз. Айталық, жылдың басында өте белсенді болып, жобадан жоба алдыңыз. Табысыңыз да ойдағыдай. Ірі тапсырыстар берушілер таптыңыз. Одан бөлек бірнеше кішігірім тапсырыстарыңыз бар. Мұндай жағдайда сіз екінші сценарий бойынша барынша жайлы өмір сүруге режим қосасыз. Бірақ әлгі ірі тапсырыс берушімен жобаңыз аяқталған кезде табысыңыз азайып, бірінші сценарий аса қажет нәрселер ғана алатын жағдайға жақындайды. Демек, бұл кезде сіз барлық артық шығыннан бас тартып, басты қажет нәрселерге ғана ақша жұмсайсыз. Болмаса, ірі тапсырыстарды аяқтап, орасан табысқа кенелдіңіз. Сөйтіп бетіне қарамастан құртқыңыз келіп тұр. Бірақ тұрақсыз табысы бар адамдарға мұндай жетекке ермеген абзал. Ең дұрысы, соның кемінде 3 айға бөлу. Осылайша кемінде 3 айдай орташа өмір сүресіз. Тапсырыс түсіп, келесі бір клиенттен жұмыс бастап кетсеңіз, тіпті керемет. Ал енді мүлдем табыс келмей қалған кезде, осылай орташа комфортпен жүрген дұрыс. Қаржылық баланс сақтау жолдары. Қорға ақшаны барынша көбірек алып қойыңыз. Бұл аса маңызды. Көбіне 3 айға өмір сүруге жететін мөлшерде болады. Ал тұрақсыз табыс кезінде тіпті одан да көп айға есептеген абзал. Өйткені форс-мажор болу ықтималы жоғары. Тіпті табыссыз қалудан ғана емес, кіріс пен шығын арасында баланс орнату үшін де керек. Қиын жағдайға тап болған кезде қара су мен қара нанға қанағат етіп отырмас үшін қор болғаны жөн. Яғни әлде бір қиын кезеңге сізге көмек болады. Қосымша жұмыс іздестіріп жүріңіз. Бір жерге ғана сеніп отыра бермеңіз. Басқа да варианттар болсын. Себебі тұрақсыз табыс кезінде бір емес, бірнеше табыс көзі болғаны жақсы. Бұл біреумен келісім аяқталып, не шарт бұзылған кезде келесілеріне арқа сүйеуге көмектеседі. Әлбетте қаражат жағы жеткілікті болып, қорыңыз алаңсыз толған кезде жаңа жобалар алмаған дұрыс шығар. Әйтсе де байланыс орнатып, болашақта бірлесіп істеуге болады деген нұсқалар ойыңызда жүргені абзал. Табысыңызды бір айға асырып отырыңыз. Тұрақты табыс кезінде айдың аяғында алаңсыз ақша құртып, таусыла қалған жағдайда ай ортасында аванс ала алатындай біледі. Болмаса бір аптадан соң айлық түсетіндіктен сәл үнемдеп, не кемінде біреуден қарыз ала алады. Ал енді тұрақты табыс болмағанда бұлай ету үлкен тәуекел. Ол үшін табысты бір айға асырып көруге болады. Айталық, қаңтардың аяғында ақшаңыз түсті. Оны ақпанда жаратамын деп ойлайсыз. Десек те оны наурызға асыра алсаңыз, тіпті жақсы. Сонда қаржылық ахуалды бақылауда ұстау жеңілдейді. Мәселен, желтоқсанда 500 мың теңге таптыңыз, ал қаңтарда табыс онша болмады да, нәтижесінде 100 мың теңге ғана таба алдыңыз. Егер стандарт форматпен жұмсасаңыз, қаңтарда желтоқсанның табысын жұмсап тастап, 100 мың теңгемен қаласыз. Бір айға асырудың пайдасы сол. Ақпанда қаңтарда тапқан мол табысты жұмсап, наурызға 100 мың теңге қалар еді. Ал осы аралықта сіз коррекция жасап үлгересіз. Бұл әдіс оңай емес. Себебі бір ай мүлдем ештеңе алмай, ақшаны келесі айға сақтай алу керек. Болмаса өте көп жұмыс істеу қажет болады. Есесіне сенімді жүресіз. Өзіңізге айлық төленіз. Бір кезде өте көп табыс тауып, бір кезде еш тапсырыс ала алмай қалатындарға жақсы стратегия. Ол үшін арнайы бір шот ашыңыз да, айына бір, сол жаққа белгілі бір сома салып отырыңыз. Ол сіздің айлығыңыз. Осылайша қанша ақша жұмсай алатыныңызды біліп отырасыз да, артық ақша шығармайсыз. Сонымен бірге өзіне өзі істейтіндердің есінде жүру керек нәрсе. Әлеуметтік төлемдер, зейнетақы аударымдарына қатысты. Бұл жағдайдан бәрін ресми рәсімдеп, тиісті аударымдарды салып отырған абзал. Бұл сіздің болашағыңыз үшін маңызды. Жеке кәсіпкерлік ашып, оның құжаттарын ресми жүргізуге тырысыңыз. Әсіресе декретке шығу жоспары бар әйелдер мұны ескергені жөн. Барлық табысты ашық және заңды түрде рәсімдеп отырыңыз. Достар, осымен видеомыз өз мәресіне жетті. Сіздерге пайдалы ақпаратты бере алдым деп ойлаймын. Менің арнамнан басқа да пайдалы ақпараттарды көре аласыздар.
сіздермен бірге болған доллар кз арнасы. Видео ұнаса, сіздерге пайдалы болса, арнаға тіркеліп, лайк басып мені қолдап қойыңыздар. Әр қазақ бай қуатты болсын. Келесі кездескенше.